Кеден одағы офшорлы аймақтарға қаражат аударудың ордасы болып отыр. Парламент мәжілісінің депутаты Гүлжан Қарағұсова дүйсенбіде өткен мәжілістегі үкімет сағатында осындай мәлімдеме жасады. Депутаттың бұл сыни пікірін қаржы министр Болат Жамышев те жоққа шығара алмады. Депутат Қарағұсова жалпы кеден қызметіне баға бере келе кедендік одақ аясындағы кемшіліктерді де тізбектеп берді. Соның бірі кедендік одақ аймағының офшорға қаражат аудару үшін оңтайлы болып отырғанын айтты. Территория таможенного союза быстро стала идеальной схемой для перевода средств в офшоры. Кедендік одақ аймағы офшорға қаражат аудару үшін оңтайлы болып отыр. Өйткені кедендік одаққа қатысушы мемлекеттер аумағында шекаралық бақылау жоқ. Сондықтан да дәл осы олқылықты пайдаланатын жалған экспортшыларды бақылау аса қиынға соғып тұрған айқын. Қазақстан, Ресей мен Беларус арасында кедендік органдардың ақпараттық өзара әрекеттесуі қажет. Мәжілісменнің алаңдаушылық білдіруі орынды, дейді қаржы министрі Болат Жамышев. Кеден одағы аясында мұндай әрекет жасаған бірқатар ресейлік кәсіпорындардың ісі анықталып жатқанын айтады. Целый ряд российских предприятий. Бірқатар ресей кәсіпорындары офшорлы аймақтарға, яғни Қазақстандағы кәсіпорындардың есепшоттарына ақша аударған деген ақпарат шықты шынымен. Әрине, бұл ақпарат назардан тыс қалған жоқ. Біз бірден ресей жағына сұраныс жасап, қазақстандық кәсіпорындардың қатысы жоғын анықтадық. Осылайша құрылғанына көп болмаған кеден одағы аясында да шикілік шыға бастады. Депутаттар одаққа мүше елдер арасында өзара байланыстың болмауы тауарлар декларациясының сапасына да шекарада тауарды рәсімдеуге кететін уақыттың созылуына да әсер етеді, дейді. Ал депутат Азат Перуашевты Қазақстан-Ресей кеден бекетінде Қазақстанның бас рәміздерімен жағаласып тұрған еліміздің кеден комитетінің жеке туы алаңдатады екен. Использование наравне с государственными символами еще и каких-то ведомственных символов на территории, на въезд территории Казахстана у меня вызывает вопросы. Азат Турлыбекович, то, о чем вы говорите, я просто попрошу вас, вы скажите, где есть таможенный пост и где висит флаг. Давайте мы там разберемся. Уже не первый раз вы говорите вещи, которые не соответствуют действительности. Поскольку вот из уст Мажитлевич прозвучало, что я не в первый раз говорю вещи, которые не соответствуют действительности, Мажитлевич, вы понимаете, что на правительственном чате, если вы такие вещи заявляете, значит, я вам представлю необходимую информацию, необходимые фотографии переходов. Может быть, там и не стоят посты, но при въезде на таможенную территорию Республики Казахстан эти флаги висят. Асель Мабильдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.